Саламатсыздар ма оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы қозғалмалы ойындар. Секіргіш ойыны ежелде египеттіктер мен қытайлықтардың арасында пайда болған дейді. Олар арқаннан немесе киізден жасап аттап ойнаған деп. Ал бертін келе бұл Русь мемлекетінде жауынгерлік жаттығы қолданылған десе, енді бір тарихта христиандар басқы мерекесінде секіргіштен секіріп ойнаған делінеді. Балалар үлкендердің ойынан қызық көріп, қысқа кезінде арқаннан секіріп ойнаған. 18-ші ғасырда секіргішпен секіру қыздарға рұқсат етілмегендіктен тек ұлдардың арасында болған. Бертін келе бұл қыздардың ойына айналған. Ол ойынға арнайы киімнің қажеті жоқ. 19-ші ғасырда қазіргі белгілісі бізге секіргіштен секірудің үш түрі пайда болған. Ол адам секіргішті өзі айналдырып, өзі секіреді. Біздер ойнайтын ойынымызда екі адам айналдырып, үшінші адам секіреді. Оны да көріп жүрсіздер. Екі секіргіш бір-біріне қарама-қарсы айналдырып, үшінші адам секіреді. Қазіргі біздің заманымызда секіргішпен секіру өте үлкен қарқынды дамуда. Қазіргі бұл секіргіштен секіру түрінен әлемдік деңгейде жарыстар өтеді. Соның қазір үзіндісін сендерге алдарыңызға қоямын. Әлемдік рекорд қойған қытайлық баланың видеосын тамашалап қарауларыңызға болады. Міне балалар, алдарыңыздағы жаңа мен айтып кеткен қытайлық Цен Сяолин деген жаңа спортшы осы. Оның әлемдік рекорды 228-30 секундта секірген. Оның алдындағы рекордта осы спортшыға жатады. Онда тек қана 2 адымға кейін, яғни 226 рет секірген. Цен Сяолиннің секіруі 1 секундта 7 рет секіреді, немесе 7 рет адым басады. Ал былай қарапсаңыз, бір орнан секіру жай ғана бір орнан жүріп тұрғанға ұқсайды. Бірақ та секіргіштің сондай бір қасиеті, үлкен жылдамдықта оның амплитудасы, темпі де көзге көрінбейтіндей жылдамдықта жұмыс жасайды. Секіргішпен екі адаммен де жасауға болады. Қараңыз, әртүрлі трюктер жасауға болады. Немесе жалғыз өзіңіз жасауға да болады, топпен де жасауға болады. Біздің Қазақстан Республикасында осы секіруден федерация бар. Яғни жыл сайын өткізіліп тұратын, жарыстарды болдырып тұратын, арнайы ұйымдастыратын орын бар екенін біліп жүргендеріңіз абзал. Яғни белгілі бір уақытта үш бағытпен секіреді. Ол деген бір орында қос аяқпен секіру, бір орында адымдап жүгіру, жүгіріп секіру, немесе аяқты айқастырып, біздің сөзімізше крестиктеп секіру, яғни секундқа секіру. Осындай жарыстар біздің мемлекетімізде де қазір жайлап ұйымдастырылып келе жатыр. Сондықтан да сендердің алдарыңызға сол федерацияның бір мүшесі сондағы жаттықтырушының көрсетіп атқан трюктарынан үзінді беріп отыр. Егер де мүмкіндігің болса, жайлап осы трюктарды қайталап жасап көруіңе болады. Секіргішпен секіру ойыны бұл тек қана балалардың ойын емес. Жанұялық ойын немесе спорт жасап алуларыңызға да болады. Яғни жанұяңызда қанша адам болса, сонша адамның жаңағы деңгейі әртүрлі. Сондықтан да секіргішпен секіру тек қанағы видеороликтерден көргендей немесе біреуден көргендей етіппіз. Әрбір адамның өзінің жаңағы фантазиясына қарай түрлендіріп жасауларына болады. Мұнда деген баласы мен әкесі немесе мамасы мен қызы болсын, ағалы інілі болсын, апалы сіңілі болсын, ағасы мен қарындасы болсын, барлық жанұяларыңызбен ойнауға болады. Бұнда деген ешқандай шектеу қойылмаған, сондықтан да
қалай дамытам десеңізде өз еріктеріңіз, секіргішпен секіріп, әр түрлі ойындарды қызық деп өткізуге болады. Мысалы, мына видеода көріп тұрғандай, өте жақсы етіп дамытып, спорттың бір жанұялық спортқа айналдырғанын көріп тұрсыңыздар. Сол сияқты сіздерге де жаңағыдай осының ішінен өздеріңіздің жасай алатын мүмкіндіктеріңіз қарай түріктерді алып, жайлап жасап көруіңізге болады. Яғни жалпы айтқанда, секіргішпен секіру бұл жай ойын емес. Яғни адамның денсаулығына әкелетін пайдасы зор спорт түрінің біріне жатады. Міне оқушылар, секіргіштің көмегімен қаншама түріктер жасауға, денсаулыға қаншама пайда келуі болады. Сондықтан да іске сәт, жасап көріңіздер. Қуан, шаттан, көңілді көтергін, жақсылықтың жан шуағын меңгергін. Келесі кездескенше, сау болыңыздар.